Армысыздар, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бол-Бол Қалнұр қызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Майқайын кеніші шахтасының маңына автобустың құлап кетуіне 100% жұмыс беруші кінәлі. Сот шешім шығарды. 40 миллион тенге. Алматыдағы автобус апатына қатысты сотта жәбірленуші тарап жауаптылардан моральдық шығын өтеуді талап етті. Елімізде мопед жүргізушілері мен самокат тізгіндегендерге қатысты заң жобасы мақұлданды. Талап қандай? Қарасайдағы қызыл сызықта қалып қойған үйлердің мәселесі әлі шешілер емес. Қабырғасы сөгіліп, іргетасы шөгіп жатқан баспаналар қашан сүрілмек? Павлодардағы кеніш шахтасы маңындағы ойыққа автобустың құлап кетуіне Майқайың алтын компаниясы кінәлі. Мұндай шешімді Астананың мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соты шығарды. Яғни ресми мәлімдемеде қайғылы оқиғаға жауапты тұлғалардың әрекетсіздігі себеп болған айтылады. Деректермен басқа да мән-жайлар сотта зерттелген тергеу материалдарымен, оның ішінде сараптамалармен, кіші комиссиялардың қорытындыларымен расталған. Соның негізінде жұмыс берушінің 100% кінәсі бар деп танылыпты. Шешім әлі заңды күшіне енген жоқ, қайта кетейік. Қаңтар айында Майқайын кеніші шахтасының маңында ішінде 4 жолаушысы бар автобус тазарту кеңістігіне құлап кеткен еді. Екі адамның денесі сол күйі табылмады. Астанада бұрынғы министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты кезекті сот отырысы өтті. Бүгін түстен кейін Салтанат Дүкенованың құрбысы Аида Ахмединадан куәгер ретінде екінші рет жауап алынды. Марқұмның құрбысы екеуінің арасында жазылған хатты оқып берді. Салтанат Дүкенова оған Бишімбаевтың бір түрлі қылықтары туралы жазыпты. У него параноические мысли. Ол үнемі бір түрлі болып жүреді. Менімен сөйлесіп отырып, бірдене сұрайды. Тыңдамасам ашуланады, айғайлайды. Оған екі күн бойы ұйықтамағанымды, ұйықтағым келетінін түсіндіремін. Ол сосын маған пысқырғаның бар дейді. Шынымды айтсам, оған жаным ашиды. Бұдан бөлек, бүгін сотта Бишімбаев оқиға болған күні ғимараттың есігін сындырған штатив көрсетілді. Мемлекеттік айыптаушының айтуынша, дәретхананың есігін сотталушы 25 рет тұрған екен. Сонымен қатар екінші айыпталушы Байжановтың телефонына Бишімбаев балаларына мүліктерін сыйлайтынын жазған. Оны прокурорлар көрсетті. Бар затымды, банк аккаунттарымды, шоттарымды, ұлдарыма сыйлаймын, назымға сыйлаймын, ұлдарымды асырасыншы. Алматыда үш адамның өмірін қиған автобус апатына қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Кезекті тыңдалымда бірінші сөз жәбірленуші тараптың қорғаушысына берілді. Заңгер бұл жолы жантүршігерлік көлік апатында көз жұмған азаматтардың жақындарының талаптарын жіпке тізіп шықты. Судьяға оқыған өтініште жауапты компания Думан Транстың, көлік жүргізушісі Ермек Шөкебаеваның және сотталушы Дархан Ахметжановтың азаматтық кодекстің бірлесіп келтірген зиян бабы бойынша 40 миллион теңге көлемінде моральдық шығын өтеуге міндеттелуін сұрап отыр. Автобус жүргізушісі көбіне қатысты қылмыстық іс қысқарылғанымен де азаматтық талап бойынша, біз сол автобустың иесі Думан Трансқа және сол жүргізушісі Шөкебаевқа азаматтық талап арыз бере аламыз моральдық шығын өтеу туралы. Дүйім жұрттың жағасын ұстатқан оқиғаға қатысты кезекті сот отырысында автобус ішінде болған куәгерлер сөйледі. Анасының рұқсатын алғаннан соң сот залына кәмелетке толмаған жігіт шақыртылып, көлік жүргізушісі мен сотталушының арасында болған жанжалдың мән-жайын түсіндірді. Сондай-ақ куәгер Ермек Шөкебаеваның толық есінен танып қалғанын жоққа шығарды. Сөзінше жүргізуші абыр-сабыр басталғанда оған тежегішті бас деген екен. Бұл кісі ортаңғы есікпен түсіп кетпекші болды, сұны жүргізуші айтты, алдың есікпен шық чекті көрсетті. Бұл кісі чек көрсетті алмады, көп нәрсе айтылды, ол жерден түсіріп кет, болмаса бетем, бет тұсайым, деген сияқты. Ал жүргізуші жақтан? Жүргізуші жақтан, қолынан келсе сеп көр деген сияқты ол айтты.
Ақтөбеде қоғамдық қор директоры қамауға алынды. Ол балаларды емдеуге жинаған ақшаны заңсыз иемденіп, ірі алаяқтық жасады деп күдіктелінген. Әзірге оның үстінен 6 адам арызданған. Айтуларынша, қор құрылтайшысы ауыр дертке шалдыққан балалардың емделуіне қаражат жинауға көмектесеміз деген желеумен ақшаны қалтасына басқан. Зардап шеккендер арасында көп балалы қиын жағдайға түскен ата-аналар да бар. Бес баланың әкесі Темірхан Арун кенже ұлына көз торының қатерлі ісігін емдеуге қажетті соманы аталған ұйым арқылы жинап опық жеген. Директоры бізге былай дейді, бізде спонсор меценат бар, сіздің шетелде Швейцарияда төлейтін жана 72 мың швейцарский франк, біздің тенге шаққанда 37 миллион 500 тенге төлейтін. Бізден тек сіздің жол расходыңыз, сосын виза шуға, сосын біздің еңбегіміздің төлейтін ақысын 5 миллион ақша соған жетеп есептеп шығарды. Содан сол жерге келісім шартқа қол қоямыз. Қайырымдылық қор жетекшісі күні кеше уақытша ұстау изоляторына қамалған. Қазір тергеушілер қомақты соманың қайда кеткенін анықтауды. Әлеуметтік желілердегі қордың ресми парақшасындағы ақпаратқа сәйкес, олар осыған дейін 21 баланың емделуіне жалпы сомасы 120 миллион теңге төлеуге жәрдемдескен. More Life қайырымдылық қорының басшылығына қатысты алаяқтық дерегі бойынша қылмыстық кодексі 190-шы бабы бойынша бірнеше сотқа дейінгі тергеп-тексерулер басталған болатын. Осы іс бойынша жәбірленуші тарапы облыс прокурорының жеке қабылдауында болып, іс қатаң бақылауға алынып, қазір таңда жалпы залал 30 миллионын астам деп көріп отырып. Елімізде мопед жүргізушілеріне қатысты жаңа тәртіп енгізіледі. Енді олардан А1 санатындағы міндетті жүргізуші куәлігі талап етіледі. Қауіпті саналатын көлік түрін тізгіндейтіндерге қозғалыс кезінде бірқатар шектеу қойылып отыр. Жаңашылдық электронды самокат мінгендерге де қатысты. Депутаттар бастамасымен әзірленген заң жобасы бүгін мәжілісте қолдау тапты. Маңызды құжаттың жай-жапсарын әріптесім Кәмшат Мұхамеджан біліп келді. Мопед тізгіндеген азаматқа міндеттелетін алғашқы тәртіп тіркеу құрылғыны қолдану үшін ол азаматтық құқықтық жауапкершілігін міндетті сақтандыруды рәсімдеу қажет. Министрлік өкілдері алдағы жарты жылдың ішінде екі дөңгелекті техниканы заңдастыруды қолға алмақ. Бастама ең алдымен екі күннің бірінде болатын көшедегі жол көлік оқиғасын азайтуға мүмкіндік беретін көрінеді. Қазір күн жылынды, енді мопед мініп көшеге шығатындар көбейет, жолдағы кептеліс, келеңсіз жағдайлар көбіне осы көлік тізгіндеген жүргізушілердің қатысуымен болып жатыр. Енді олар да басқа автокөліктер сияқты бірдей тәртіпке бағынуы керек. Азаматтар жауапкершілікті сезінуі қажет. Қазір құрылғыны рәсімдеу жолдарын қарастырып жатырмыз. Жұмыс тобын құрып, белгілі бір мерзімді белгілейміз. Көшеде құстай ұшып, желмен жарса жүйткейтін қос дөңгелекті көлік түрінің қозғалысы депутаттардың үрейін шырып отыр. Өйткені құжат жүзінде мопедтердің қозғалтқыш көлемі көбінде 49 текше сантиметр екен, ал іш жүзінде 100-ден асып кететін көрінеді. Вице-министрдің мәліметінше, қазір бұл көлік түрі мінетіндерге ешқандай жауапкершілік жүктелмеген. Енді олар А санатындағы жүргізуші куәлігін алып, жыл сайын техникалық бақылаудан өтуге міндеттеледі. Қазір азаматтар үшін мопед ең қолжетімді көлік түрінің бірі, алайда олардың санының артуы жолда көлік апатының көбеюіне әкеп соғып отыр. Тек өткен жылдың өзінде осы мопедтердің кесірінен 750 жол оқиғасы тіркелді. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 4 есе көп. Бұл ретте ұсынылып отырған заң жобасы жүргізушілерге жауапкершілікті күшейтуге бағытталған. Министрлік өкілі жол қозғалысындағы жантүршігерлік деректерді бөлісе кетті. Елде жыл сайын көлік апатынан 2000 адамның өмірі қиылады екен. Қара жолдағы қаза көбейді. Немесе кеммей тұрған көрінеді. Оған бір себеп автокөлікті мас күйінде тізгіндегендердің артқаны. Өткен жылы 22 мың дерек тіркеліпті. Мұндайларға жазаны қатаңдату керек деді министрдің орынбасары. Жаңа тәртіп заң жобасында қарастырылып жатқанын жеткізді. Кәмшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Баспанамыз басымызға құлайтын болды. Алматы облысы Қарасай ауданында қызыл сызықтың бойында қалып қойған бірнеше үйдің дауы әлі шешілер емес. 4 жыл бұрын сүрілуі тиіс Жібек жол ауылындағы 4 шаңырақ дәрменсіздің күнін кешіп отыр. Тұрғындар бір жағынан көпір салынып, енді бір жағынан темір жолмен қоршалып, құдды бір оқшауланған аралды қалғандаймыз деп шағымданды. Үздіксіз құрылыстың кесірінен үйлердің қабырғасы сөгіліп, іргетасы шөгіп жатқан көрінеді. Жылдар бойы шешімін таппай келген түйткілдің түйіні қашан тарқайды?
Фундаменттен қақ жарылып, өліп атыр, міне, бұлай, бәрі сұсып, өліп атырыпты. Мұналарымдан, міне, өзім жабыстырып қойып, мұна бір келейлердің бәрін. Есте болса, осыдан 5 жыл бұрын Шамалған ауылында қалын кептелістің кесірінен жолаушылар автобусы мен пойыз тоқтығысып, бір адам мерт болған еді. Жан түршігерлік жағдайдан соң шенеуніктер сол маңында көпір салуға кірісіп кетті. Өткелдің екі жағында орналасқан үйлер сатып алынып, сүрілді. Жоба тек Жібек жолы ауылының түбіндегі 4 үйді елеусіз қалдырған. Содан бері тұрғындардың тұрмысы күрделеніп, күн көру қиындап кеткен. Кеше келіп тарсылдатып, мына көпірді қайттан бастады бүйтіп онда. Ана кранменен келіп бүйтіп ұрады нүкілдетіп. Үлкен адамдар өлген уақытта қарайма, бұл әкімім қарамайды, ешқандай я условиямыз жоқ, я газымыз жоқ, я суымыз жоқ, я светіміз, холодильнигіміз күйеді. Мына бір күптей светтен жылт-жылт жауын жауса өшіп қалады, бір бұрынғы заманның адамдарындай болып отырмыз қызым. Су келіп жатыр, су келіп жатыр. Светті өзіміз тартамыз, судың астында, мына мостың астында, көпірдің астында сулар біздің үйге қарай ағып жатыр міне, көл болып жатыр міне. Күн көріс қиын бізде. Дәл қазір біз құрылысы әлі аяқталмаған Шамалған ауылының көпірінде тұрмыз. Мына біздің оң жақта жоба басталғанда Іле ауданына қарасты 10 үй сүрілген. Ал көпірдің сол жақ іргесінде қалып қойған Қарасай ауданына қарасты 4 үй сол күйі елеусіз тұр. Тұрғындардың айтуынша 4 жыл бойы үздіксіз құрылыс жұмыстарынан үйлердің қабырғалары шытынап құлауға шақ тұр. Бұқара базынасын елемеген соң амалы қалмаған тұрғындар облыстан үйлердің сапасын тексеретін арнайы комиссия шақыртыпты. 11 адамнан тұратын топ бір ауыздан баспаналарды тұруға жарамсыз деп таныған. Ауыл жұртшылығы тіпті көпір құрылысымен танысуға келген көлік министрімен де кездесіп, уәжін жеткізген екен. Уже мына үйлеріміз құлап жатыр мына жерде бәрі. Удемлене бәрі тұр қолымызда. Ешкімге керек емес те, ешкім қарамайды да, бізді былай неге де алмай жатыр да. Біз енді соны шешіп берсе екен деп, министрдің өзі келіп, бізбен сұхбаттасып кетті, менің өзіммен жеке осы тұрғындармен бірге келіп, көлік министрі Марат Қарабаев келіп, осы 4 үй сұнысқа кетеді, мен өзім Алматы облысы әкімімен сөйлесіп шешемін деді. Мұны бір ай болды ғой аға бізге келгенде. Мәселені біле, көре тұра шенділер тілшілермен кездесуге асықпады. Бірі тұрғындар алдына келе алмаймыз деп, енді бірі келісілген жерден ескертпей кетіп қалған. Ақыры Қарасай ауданы әкімдігіне барып, жауаптыларды жұмыс орындарынан іздедік. Сондағы бір сағаттан соң жеткен жер қатынастар бөлімі басшысының жауабы нандай болды. Бардық, көрдік. Кейін бірақ бір шешімге келдік, ол кісілер бізге шығып сотқа шағымданамыз деді. Сотқа шағымданған екен, сотта олардың жаңағы шағымын қарастырмаған. Соға дейін күтесіздер ме сонда? Айтып отырық қой, жолдарын айттық. Ол кісілердің жаңағы баратын жерлерін айттық. Оны оксилер әрекет істесін, барсын сотқа. Дака жаңағы құлайын деп атқан экспертизаларын жасатып отырмын, соны барып, ну, соны көрсетсін, барып соттан шағымдасын, соттың шешімі шықсын. Или болмаса, жоқ болмаса, жаңа айттым ғой, ең кішінші мәселесін. Қазавтожолға барсын. Ал көлік министрлігінен жерді мемлекет меншігіне өткізіп сүрудің бірден бір шешімі сотқа қайта жүгіну деген жауап алдық. Енді оқшауланып қалған ауыл тұрғындары ауданға ұжымдық шағым түсіріп сотқа беру қажет. Көмекті 4 жыл сарыла күткен ағайын ендігі жерде кімге жүгінерін білмей, амалсыз апатты үйлеріне қайта оралуға мәжбүр. Әйкерім Пернебек, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы, Алматы облысы. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Сырлатамын деп сырқаттандырып алды. Алматы облысында 5 бала мектептегі бояудың иісіне уланды. Директор жауапқа тартыла ма? Жарамдылық мерзімі өтіп кеткен. Қызылорда облысындағы мектептерде оқушыларға сапасыз тамақ бергендер қандай жазаға тартылды? Жетісу облысында 25 жыл бұрын жабылған металлургия комбинатының зиянды қоймасы неге әлі жойылмаған? Мәселе қашан шешіледі? Тікелей эфирде жаңалықтар. Алматы облысында оқу жылының аяғын күтпей, мектепте сырлау жұмысы жүріп, оқушыларға кесір тиді. Бояудың иісіне 5 бала уланып, олар медициналық көмекке жүгінуге мәжбүр болған. Екеуі тіпті ауруханадан бірақ шықты. Белгілі болғандай, соңы осындай жайтқа апарған шаруа мектеп директорының жеке бұйрығымен іске асырылған. Жақында ғана тағайындалған білім ордасының басшысы жоспарын басқармадағыларға да, тіпті ата-аналарға да ескертпеген көрінеді. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырады.
краситуген кабинеттер көрсет маған. Жүр менің балам салып атыр краска деді. Болдыр көрсетіңдер маған. Міне 15-ші мектепте оқитын, 7-ші класс оқитын менің балам, міне скорыйда жатыр. Горилла ештеңе ішпедің бе сен? Вообще бұл ішпейді мұнда. Мен вообще тиында бермеймін бұл балаға шыны керек. Міне баланың жағдайы нашар. Соңғы қоңырау соқпай жатып кабинеттері сырланған мектептегі бояу иісінен бір сәтте 5 оқушы ұшынып, бір жеткіншектің ауруханада ем алуына тура келді. Оқиға Талғар ауданына қарасты Жалғамыс ауылында болған. Анықталғандай білім ордасында табан асты еден сырлап, қабырға бояуды ауысып келгеніне бір аптадай ғана болған директор тапсырған. Кабинеттің тазалығын қаладым деген ол иісінің кетпей қалуына ауа райын себеп қылды. Жұма күні жұмыс аяқталғаннан кейін, балалар тарағаннан кейін мектепті жуып, тазалап, ақтап, боядық. Енді күн кішкене салқында болғандықтан біздің есебіміз екі күнде күн ыстық болса тез кеуіп кетеді деп ойлағанбыз ғой. Енді күн кішкене салқында болғандықтан кішкене баяуырақ кепті. Мектеп қызметкерлерінің айтуынша сол күні екі кабинет қана сырланған. Бірі қабылдау бөлмесі, ал екіншісі оқушылар сыныбы. Директор өз жоспарын аудандық білім бөліміне де, сонда оқитын балалардың ата-аналарына да хабарламапты. Бояу сіңбей жатып кабинетте сабақты өткізілген көрінеді. Басы дауға қалған директордың айтуынша, боялған бұл сыныпта 0-ші сынып балалар оқып келген. Бірақта қазіргі таңда осы шу шыққаннан кейін кабинет толық жабық тұр дейді. Ал енді жұма күні ғана сырланған бұл бөлмеден әлгі бояудың иісі әлі күнге дейін шығып тұр. Білім ордасының қызметкерлері бір емес, бірнеше баланың уланған мойындағысы келмейтін сыңайлы. Ал Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасы бас айналған 5 оқушыға да бояу иісінен улану диагнозы қойылғанын мәлімдеді. Жалғамыс дәрігерлік амбулаториясына нөмірі 15-ші орта мектепте оқитын 5 оқушы жүрек айнуы, бас ауруы және бас айналу туралы шағымдармен түсті. Диагноз бояу иісінен улану. Қазір иістеніп қалған 5 бала да үйіне жіберілген. Шу шыққан білім ордасында сабақтар өтіп жатыр. Бүгін директордың ісіне қатысты тексеріс тобы да жүр. Ол директорды ақтап жатқан жоқ, сол дұрыс емес болғаннан кейін біз келіп жатыр ол кісіге. Түсінік аламыз, түсінік алып қойдық. Қазір одан кейін мұғалімдерден қазір не үшін қазір қараскі деп жатыр, неге осындай мәселе отыр, барлығын анықтағаннан кейін сіздерге толық ақпарат береміз. Ішкі тексеріс жүргізуге келген маманның айтуынша, жоспардан тыс сырлау әктеу жұмыстарына қаржы қайдан табылғаны да анықталады. Ал директор жоспарының демеушілердің көмегімен іске асқанын айтып отыр. Мәлім болғандай, Жалғамыстағы жалғыз мектепте орында тапшы. 300 балаға арналған білім мекемесінде 900-ге жуық оқушы бар екен бүгінде. Оразай Нұртайұлы, Ялқын Жанашымжан, Алматы телеарнасы. Қызылорда облысында оқушыларға жарамдылық мерзімі өтіп кеткен өнімдер беріліп келген. Бұл мектептерде тіпті тыйым салынған тағамдарда пайдаланылыпты. Ал тамақ рационы мүлде нормаға сай болмай шыққан. Білім беру нысандарының асханаларын аралап көрген қалалық мәслихат депутаттары оқу ордаларында ыстық тамақпен қамтудың сапасы сын көтермей тұр дейді. Олар бірқатар өрескел кемшіліктерді анықтап жауаптыларға ескерту берді. Асхана блогында аспашыларға арналған қол кептіргіш қаралмаған, орнатылмаған, бұл барлық мектептерге тән нәрсе. Сынған ыдыстар пайдаланбау талаптары Қызылорда қаласы 212-ші мектепке тән. Қызылорда қаласы номері 179-ші мектептің кәсіпкері сертификатта көрсетілген жарамдық мерзімі өтіп кеткен өнімдерді және тыйым салынған тұшпара, шұжық, қатпарлы қамыр өнімдері пайдалануда. Жалпы Қызылорда қаласында 34 мыңнан астам оқушы тегін тамақпен қамтамасыз етілсе, оның 13 мыңға жуығы әлеуметтік аз қамтылған санаттағылар. Бюджеттік өтінімге сәйкес бастауыш сыныптарға бір күнге 560 теңге, ал жоғары сыныптарға 582 теңге бекітілген. Қалалық прокуратураның қаулысымен 45 мектептің асханасы тексеріліп, 2 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Тиісті талаптарды орындамаған 4 кәсіп иесінің ісі сотта қаралуда. Микробиологиялық зерттеу нәтижелері бойынша бірнеше мектепте шайындылардан ішек таяқша қоздырғыштары анықталған. Тамақ өнімдерін тікелей еденге жинауға, сақтауға жол берілген. Тәулік сынамалар дұрыс сақталмаған. 267, 197, 179, 145, бай мектебі 278, 11, 176, 15, 12 мектеп және 7-9 мектеп интернаттар асханаларына алған шайындылардан ішек таяқшалар тобының бактериялары анықталып отыр. Бұл саяқтардың дұрыс талапқа сай жуымайтындығы тазалау жұмыстарын өз деңгейінде жүргізілмейтін дәлелдемесі болып табылып отыр.
Жетісу облысында осыдан 25 жыл бұрын жабылып қалған металлургия комбинатының зиянды қоймасы әлі күнге дейін жойылмаған. Экологтардың айтуынша, онда қорғасын мырыш өндірісінен қалған 34 мың тоннадай қалдық жатыр. Текелі тұрғындарының полигон денсаулықты құртып экологияны ластап жатыр деп дабыл қаққанына ондаған жыл болыпты. Алайда проблеманы шешемін деп уәде берген әкім қаралардың бәрі істі аяқсыз қалдырған. Тақырыпты өңірдегі тілші жалғастырады. Жергілікті жұрт бұл жерді қалдық қойма деп атап кеткен, қала орталығынан 2 шақырым жерде жатыр. Жол бойында қауіп қаймақ деп жазылғанымен жан жағы қоршалмаған, полигон маңында мал бағып, саңырауқұлақ теріп жүргендер бар. Ал бұл қауіпсіз аймақ емес. Кезінде дүркіреп тұрған қорғасын мырыш комбинатының өндіріс қалдығы 50 жыл бойы осы жерге төгіліп келген екен. Залалсыздандыру жұмыстары жүргізілгендіктен бе, бұрындары қойманың бар жоғы білінбейтін. Тек соңғы жылдары ғана күлімсейіске тұншығатын болдық дейді тұрғындар. Қыста қатып тұрады. Қыста аурулар жоқ. Именно міне көктем, нау тай тетет, иш шығады. Жазда келіңіздерші. Действительно, бір жаман иш шығып тұрады тек келде. Мал бағылып атыр. Малдына не следы, боқ, бәр жатыр. Значит, ашық жерден су ішеді, біз ол етті жейміз, сатады деген сөз. Айжан Оразалинова өндіріс қалдығы ауаны да, суды да, жерді де улап біткенін айтады. Халықтың салу жолдары аурулары, аллергия, қатерлі ісік сынды сырқаттардың өршуін экологияның нашарлығынан көреді. Дети болеют. Балаларым жиі ауырады. Бірінде созылмалы бронхит, екіншісінде аллергия. Жаз бойы диареямен алысамыз. Осының бәрі полигоннан. Тезірек жапсыншы. Біз осы жақында ғана кеше ғана шықтық. Хотя бы на полигонды жапса, осы үшін жар мен қызым бандызаға. Міне, например, екінші, үшінші жеті біз сабаққа бармай атырмыз. Шамамен 70 гектарды алып жатқан өндірістік полигонға су толтырылған. Қала әкімінің орынбасары тіршілік нәрі зиянды заттарды ауаға таратпайды. Экологияға еш зиян келіп жатқан жоқ дейді. Өздеріңіз көрген шығарсыздар, анда порттар бар, 7 портқа бөлінген. Оның ғана ағып келетін, шахтадан судан ағып келетін трубамен ағып келеді. Жаңағы зиянды нелер олар судың астында қалып отыр. Ал халық жазда қоймадағы судың тартылып қалатынын айтады. Мәселенің бәрі сол кезде басталатын көрінеді. Сәл жел соқса, қалдық құрамындағы улы заттар ауаға тарап, жаңбырмен жерге сіңеді. Сондықтан оны көмеу керек дейді белсенділер. Бізде болған 2 полигон бар. Оның қаласы қаранеш деп атайды. Бүгін бір қаласы қаранешіміз рекультивация жасалған. Екінші қаласы қаранеші бойынша бүгінгі күні 2 инвесторымыз бар. Соны рекультивация жасалған. Олар бүгінгі күні министерство промышленности строительства деген министерство жүгініп отыр құжаттамасын алғанға. Сол құжаттама қалай дайын болады, сол біздің инвесторларымыз соны рекультивация жасаған. Текелліктер мұндай жоспардың талайын естіген, сондықтан тағы да сиыр құйымшаққа салынып кетеме деп алаңдайды. Әкімдіктегілердің мәліметінше күл қалдық қоймасын көмеуге 2018-2020 жылдары ақша бөлінген. Алайда жобалаушы жіберген олқылықтарға байланысты қаражат қазынаға қайтарылыпты. Қазіргі басшылықта жою жұмыстары қай уақытқа жоспарланған нақты айта алмады. Соған қарағанда ұзақ жылдан бері қордаланған мәселе әлі де шешілмейтін сыңайлы. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Алматы телеарнасы, Жетісу облысынан. Алматы біздің ортақ үйіміз науқаны шеңберінде Жетісу ауданында жас жұбайлар аллеясы ашылды. Іс-шара аясында жаңа өмірге қадам басқан жұптар неке қию рәсімін өткізіп, махаббат көшетін отырғызды. Науқанның негізгі мақсаты да сол. Қаламыздың тазалығына ұқыпты қарап, халық арасында жоғары азаматтық жауапкершілік пен экологиялық мәдениетті тәрбиелеу. 8-ші сәуірден бастап Алматы біздің ортақ ұйымымыз науқаны өз жұмысын бастады. 8-ші сәуірден 8-ші мамырға дейін өтетін іс-шара. Бұл іс-шара барысында бүгін бізде жас жұбайлар аллеясын ашу жоспарланып отыр. Біздің ауданның тұрғындары, қала тұрғындарының арасында өте қатты сұраныс бар. Құрметті көрермен, егер бөлісер ақпарларыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар, сондай-ақ әлеуметтік желідегі парақшамызда іске қосулы. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәм, аман сау болыңыздар.